Қайырлы күн қыздар, сіздермен Назерке. Бүгін сіздерге YouTube оқырмандарыма арнап болгарскийдан өте дәмді қыстық салат дайындап көрсететін боламын. Жасап көріңіздер. Бірінші пиязымызды жақсылап турап аламыз, майда қылып, одан кейін қызанақ, яғни помидорымызды жегенге ыңғайлы қылып турап аласыздар. Барлық граммовкасын описанияға жазып қалдырамын, яғни бірге бір. Мысалы, пияз 1 килограмм болса, қызанақ та 1 килограмм, болгарскийда 1 килограмм болу керек. Қызып тұрған қазанға сұйық майымызды құйып, бүтін күйінше болгарскийді қуырып аласыздар. Одан кейін бауырсақты сүзіп алған сияқты болгарскийді де күштің көмегімен осылай сүзіп аласыздар майдан. Енді сол қалған майға біз қазір пиязымызды қуырып алатын боламыз. Енді бұл салат көрінісі де ерекше өте дәмді салат болып шығады. Қалған майға пиязымызды салып жақсылап тұрып, сарғайғанша қуырып аласыздар. Пияз көп болған сайын өте дәмді болады. Дәмін келтіру үшін ащы бұрышты қосып қуырасыздар. Сарғайып қуырғаннан кейін үстінен қызанақ, яғни помидорымызды салып, сарымсақ, дәміне қарай тұзын салып, жақсылап араластырып, қақпағын жауып, 30 минутқа жай отқа бұқтырасыздар. Өзінің, яғни бұл жерде помидордың өзінің соғы шығып, сочный болады. Алдын ала қуырып алған болгарскийімізді салып, тағы да 1-2 рет араластырасыздар да, бетін жаппай тұрып, укроп пен кинзаларыңызды салып аласыздар, бетін жауып 10 минутқа бұқтырасыздар. Осымен бізде салат дайын болады. Көрінісі ерекше қыстық салат қыздар. Міндетті түрде отбасыларыңызды жасап беріңіздер, банкиге жауып сақтасаңыздар болады қысқа, немесе күнделікті жегенге осылай кішкентай қылып арасында жасап тұрсаңыздар да болады. Қазір болгарскийдің арзандаған уақытысы ғой, жасап көріңіздер. Өте дәмді салат, менің жолдасыма өте қатты ұнады. Менің YouTube каналыма тіркеліп қоңыраушаны басып қойыңыздар, неше түрлі видеолар шығады.